Гигиеналық тазалық сақтау орындарының жетіспеушілігі әлемдегі өзекті мәселелердің бірі. Дәл осы түйткілді қолға алып, бір жақты шешу үшін 13 жыл бұрын Оңтүстік Кореяда арнайы қауымдастық құрылды. Оның негізін қалаушы министр Дәретхана болатын. Бұл Оңтүстік Кореядағы Сувон қаласының бұрынғы әкімінің лақап аты. Сим Джэ Док Оңтүстік Кореяда Дәретхана төңкерілісін бастады. Оның тарихын тілшіміз Владислав Цой зерттеді. Мынау дәретхана орынтағына ұқсайтын ғимарат Сывон қаласының көрікті жеріне айналған мистер дәретхананың бұрынғы үйі. Оның танымалдығы 2002 жылы Кореяда өткен футболдан әлем чемпионатынан кейін арта түсті. Сим Сывондағы гигиеналық тазалық орындарын жетілдіріп, дүние жүзілік дәретхана қауымдастығын құрды. Қазір осы ұйымға 26 мемлекеттің өкілдері мүше. Ал Кореяда дәретхана мәдениетін қалыптастыру үшін ол заңға өзгеріс енгізуге де ықпал етті. Үкімет 2004 жылы дәретханаларда салу нормалары бар заң қабылдады. Қоғамдық орындарда әйелдердің гигиеналық тазалық орындарында әрқашан кезек көп болатын. Өйткені оларға көп уақыт қажет. Сөйтіп, заңда дәретханаларда әйелдерге арналған кабиналардың саны ер адамдардыкіне қарағанда 1,5 есе артық болу тиіс деп бекітілді. 10 жыл бұрын Сим Джэ Док өмірден озды, ал оның үйі музейге айналды. Ауладағы унитаздарда бұл күні гүл өсіп тұр. Мұнда балалар тамақтану процесі және гигиеналық ережелерімен танысады. Осындай тазалық орындары Чосон династиясы дәуірінде болған. Оларды үй артында орналасқан үйлер деп атады. 20-шы ғасырдың 50-ші жылдарында көп қабатты ғимараттар пайда болған кезде мұндай дәретханалар жоғалып кетті. Қазір Оңтүстік Кореяда барлық дәретхана атаулы тегін. Бұл елде мұндай орындардың ерекшелігі орналасқан ғимаратына жарнама болады. Сондықтан бір-біріне ұқсамайды. Кейбіреулерінде классикалық музыка ойнап тұрады. Кореяның белгілі суретшілерінің туындыларында осы дәретханалардан көреге болады. Суды үнемдейтін құралдар бар. Тіпті телефон қуаттайтын қондырғылар мен вайфайда сіз үшін. Дегенмен гигиеналық тазалық сақтау орындарының ең кереметтері Сим Джэ Доктың туған қаласында орналасқан. Себебі Сувонда осы дәретхана құрылысы мен жөндеу жұмыстарына қалалық бюджеттің 4% жұмсалады. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, Оңтүстік Корея.